Алып косарыңыз өзү барбы? айтат го, бата менен эл көкөрөр, жаңбыр менен жер көкөрөр дейт казакта, өзүнүн жакшы бир ауыз темсил менен ага. Өйткөнү батаны көбүнесе ер адам, яғни абыз аксакалдар, карыялар, данагөй кишилер бере билген. Яғни ол әрбір батасының өзінде не бір тілектер, не бір жақсы мөміндер, жақсы тілектер, жақсы бағыт бағдар өміріне мән беретін дүниелер болған. Мәселен, айтады ғой, дастарханымыздың байлығын берсін дейді. Денімізге саулық болсын дейді. Асымызға адалдық берсін дейді. Қараңыз, асымыздың өзіне адалдық берсін дейді. Әрбір тапқан дүниенің өзінде. Маған да айтып кеттім ғой алдағы сөзімде. Яғни елге тыныштық берсін дейді да, одан қала берсе халқымыздың не де болса несін алма, пейілін алма дейді. Яғни пейілдің өзінде көп нәрселердің барлығын осыны көрсетер. Яғни біздің батаның негізгі көгерер, жерге берер, елге берер, қазақ қоғамына берер пайдасы осы жерінен көруге болады. Басқа нәрселерге бүйтіп тоқтаудың артықтығы да жоқ сияқты. Өйткені қарты бар ел қазыналы ел деп бекер айтпаған. Яғни отбасындағы қарты болмаса қазынаң болады, қазынаң байлығың. Яғни әкеңіздің болуының өзі сол отбасының батасы. Данагөйдан шығыз. Жай ғана мысал, мәселен осы дастархан басы. Дастархан басында, мәселен, отбасында отырған кезде, сол отбасындағы ауыз ақсақалымыз сол дастарханға дәм сұқпайынша, қол сұқпайынша, ешқайсымыз сол дастарханнан қол сұқпаймыз, ауыз тимейміз. Және сол кісі сол дастархан басында дәм қайырмайынша, дастархан басынан ешқайсымыз тұрмаймыз. Бата бермейінше. Міне, біздің көріп Қазақстанда көріп жүрміз. Қазақстанда көріп жүрміз. Яғни кейбір құдай астада, құдай нелерде, яғни имам ұшып кетті, ананы алып кетті деп дәм қайырмастан тұрып кететін халдер көбейіп баратыр. Сол себептен осындай нәрселерді қолға алсақ. Өйткені өзіңіз білесіз, Қазақстанда осы соңғы 3-4 жылдың көлемі болды. Осы бата жарыс, баталар, ақсақалдар арасында. Яғни бұрынғы көнекөз қариялардың өзі айтады ғой, 30-ында орда бұзбасаң 40-ында қамал ала алмайсың дейді. Мәселен, пайғамбарымыздың өзінде қарап отырсаңыз, пайғамбарлық 40 жасында келді. Яғни 40 жасында келді. Яғни біздегі 40-та қамал алмайсың, 50-де ел ағасы боласың дейді. 60-та алтындап, 70-ке жергілеп әйтеуір жетерсің дейді. Міне 40 жасқа келгеннің өзі біріншісінде бұрынғылар қария болып саналатынын білген. И сол кісілер бата берген. Қазақстандағы 70-ке келген, 80-ге келген қарияларымыз өзін жас санайды. Осының қоғамда осындай нәрселерді болуына көргеннен кейін, осы баталар сайысы, ақсақалдардың бата беру нәрсесі көп белең жатыр. Өйткені жаңа айтқанда қарты балалар қазыналы ел демекші, сол қарты бар қарияларымыз дұрыс бағыт бағдар беріп осындай нелерді дәріптеп отырса, ол кезде өскелең ұрпақ соған еліктеп өседі. Осы жағынан мен бергеніміз дұрыс.